В общем, хей, бәріңізге сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Алпамыс KZ. Достар, бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода бізде Беннің екінші үйін салатын боламыз. Достар, Бен бірінші үйі уже тозып кетті кәдімгідей. Сол үшін бүгінгі видеода бізде Беннің екінші үйін салатын боламыз. Ал ендеше кеттік. Мына жерден мына ағашты қойдық. И осыны былай салып бастаймыз. Так. Айтпақшы, сіздер болса, так что лайктарыңызды аямай басып, комментарийлеріңізді жазып, және, достар, обязательно тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Ал мен бұл видеоны бастап жіберейін. Так, осылай. Осылайынан саламыз. Так, осылайынан саламыз. Сәл біреуге дәуітеміз. Қазір, достар, қазір сәл дәуітетін боламыз. Так, опа, опа. Так, мына жерге бүйтеміз. Опа. Опа, опа. И былай. Так, осылай саламыз. Мына жерге де сөйтеміз. Так, мына жерге де сөйтеміз. Мына жотық қуып жатыр. И нормаль, и төбесіне булыжник қойып қоятын боламыз. Так, осылай. Мына жерге де осылай. Терезесін қоямыз қазір. Оп, опа. Кәдімгідей негізі нормально. Осылай 3 қабат болатын ба еді. Так, мына жерлеріне қоямыз. Енді қазір мына жерлеріне қоятын боламыз. Опа, опа. Үндемей сала берейін қазір. Опа. Достар, тағы лава, Minecraft Lava Edition'ды ойнайын ба? Комментарийға өздеріңізді жазып кетіңіздер. Minecraft'ың Lava Edition ойнайын ба, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Ойна десеңіздер, ойнайын, содан выживать етемін. Сол жерде үй саламын. Бірақ сол жерде үй салу жаман қиын, негізі сындырып тастайық. Негізі үй салу, достар, қиын одан. Так, опа, осылай. И төбесіне осы булыжникті қойып жатырмыз. Достар, ұқсап жатыр ма? Комментарияға жазылып кетіңіздер осылай. Неге осылай болатын еді ғой? Так. Бұлай болмайтын ба еді? Тоқташы, мынаны сындырып тастай салайықшы, мына жерлерін. Мына жерлерін қазір, достар. Так, мына жерлерін сындырып тастай салайық. А, достар, түсіндім, сөйтсем осылай екен, бәсе, достар. Енді түсіндім, так. Мына онда мына жерлерін де былай істей берейін. Енді түсіндім, болды. Қазір өйстіп ана жерлеріне ма қойып шығатын боламын. Опа. Опа, нормально, нормально. Нормально болып жатыр. Так, болып жатыр, нормально. Достар, даусыма мән бермей ақ қойыңыздар, даусым осындай болып. Так. Так, осылай. Так, енді мына жерлеріне қойып, мына жерлерін бүйтеміз. Негізі тым жақын болып қалды ма? Негізі нормально, иә? Негізі нормально. И нормально істеп жатырмын осы жерге. Опа, опа. Так, былай. Опа, былай. Так, мына жерлерді қойып шыға салайын. Так, енді біз мына жерге 2, 2. Ортасын былай жауып қоя саламыз. Жауып қоямыз ортасын. Так, осылай. Осылай. Просто чё-то менікі тез-тез болып жатыр мынау. Өз якісті сондай болып кетті. Алысты көре алмайды, достар, көрдіңіздер ма? Уже алысты көрінбейді. Өткен яркісті уже менде сәл бұзылып қалды. Яркісін түзеліп сәл алысты көре алатындай қылу керек. Так, нормально. Негізі нормально. И мына жерге мынаны қойып шығатын боламыз. Мына терезе біртүрлі отты просто. Осындай. Так, мына жерге жүрейік. Так, опа. Сіздер осы лайктарыңызды басып, арнаға жазылмаған болсаңыздар, жазылып кетулеріңізді сұраймын. Астына подписаться деген қызыл кнопканы бассаңыздар болды. Тек қана басып кетесіздер. И мен болса тағы да модтар шығаратын боламын түрлі-түрлі. Сіздер осы тек тіркеліп кетсең, сіздер тіркелген сайын мен жаңадан модтар шығаратын боламын. Сіздер де қолданатын и сіздерге пайдалы. Сіздерге де пайдалы сондай модтар шығаратын боламын. Сіздер осы лайк басып тіркеліп, комментарийлеріңізді жазып кетіңіздер. Так. Опа. Опа, опа. Нормально. Нормально. Осылай, осылай. И мына жерлерім болды уже нормально. И бізге қазір мына жерлерін істеп шығу керек. Бірақ бұл Майнкрафттың ведрогы мен лавасын түсірейін ба, жазып кетіңіздер. Так. Енді мынаны қойып шығу керек бізге. Негізі мынаны қойып шығу керек. В общем, достар, осылай шықты. Так, менің үй осылай шықты. Енді ішін істеу керек бізге негізі. Так, мынаның бәрін, заттардың бәрін енді алып тастай салайық. И бізге өзімізге тек булыжник аттаймыз. Так, тоқта, айтпақшы, бізге ағаш та керек. И біз қазір ішін полный істеп шығатын боламыз. Так, опа. И опа, нормально. Так, опа, осылай, осылай, осылай. Осылай, осылай. Так, осылай істейміз. Осылай. Так. Мына жерде бір айқайлап жатыр ма? Так, осылай. Так, осылай, осылай, осылай. И біз болды. И ішін полный істеп шығайық булыжникпен. Так, осылай. Так, осылай мына жерлерін де қойып шығамыз. Так, мына жерлерін де қойып шығамыз да, опа. Осылай, осылай. Нормально. И болды, ішін полный істеп шықтық. Так, мына жерін бітейік. Так. Бұдан жерін бұл жерге істей саламыз да. И уже так. Бірақ ішін істеуге қазір желание болмай тұр. Қазір маған дәл қазір жарықтарын қойып шыға салайық. Свеча мен веча дегендерін. Так, бізде свечалар қаяқта? Так, бізде света жоқ қой. Так, мен, жоқ, мына жерде тұр екен, міне. Заттардың бәрін былай полный босата салайық. И өзімізге мынаны аламыз. Не деп ойлап отырған шығарсыздар. Қазір көрсетемін. Ол бізге осы. Так. Мынаны да қойып шығамыз да былай. И мына жеріне де бір соңғы рет қойып шығамыз. И уже біздің Беннің үйі дайын болды. Міне әп-сәтте дайын. Тоқта, мына неғып. И мынандайларын қойып шығу керек бізге. Осындайларын мына қоямыз. Так, мына жерге қоямыз. Опа. Что-то сындырайықшы, мына жер үйлеспей қалды бізге. Бізге кәдімгі үйлеспей қалды, бізге осындайдан осыны ала салайық. Ой, мен достар шатасып кеттім мынадан кәдімгідей. Так, уже достар, бізде уже Беннің үйі дайын. Міне осындай болып шықты. Тоқта, мына гүлдер достар жауып қалды ғой кәдімгідей мына жерлерді. Сындырып тастай салайықшы мынаны, сындырып. И бізде нормально. Міне, уже біздің Бен осымен осындай, и шеттерін осындай ақ забормен қоршап шықтым. Үйлеспегеннен кейін мына жерден осындай үстіне қоя салдым. Так, и достар, онда осымен видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Ал сіздермен бірге мен болған Алпамыс KZ. Ал сау болыңыздар.